Маңғыстау облысында автожолға әскери ұшақ қонды. Бұл видео бүгін әлеуметтік желіде тарап, дүйім жұртты дүрліктірді. Сөйтсе, оқу-жаттығу аясында әскери ұшақ жолға қондырылған екен. Толығырақ Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз тарқатсын. Бұл Ақтау Жаңаөзен бағытындағы республикалық трасса. Таспаны түсірген автор алғашында автожолға қонған жолаушылар ұшақ екен деп топшылайды, кейін әскерилер екеніне көз жеткізеді. Шел-шел по трассе, гаишная машина, все перекрыли. На трассу сел самолет. Қорғаныс министрлігі баспасөз қызметінің мәліметінше Маңғыстауда алтын жебе оқу жаттығу өтуде. Шара аясында әскери ұшақ жолға қондырылған. Жаттығу барысында қауіпсіздік шаралары ескеріліп, ұшақты қондыру амалдары жасалған. Әскери ұрыс жаттығулар тексеру барысында әскери көлік авиациясының тарихында алғашқы рет автокөлік тас жол учаскесіне қонуды орындадық. Орындау барысында қойылған тапсырмаларды C-295 экипаж құрамы ойдағыдай орындап шықты. Ведомство ақпаратына қарағанда сәуір айының басында қорғаныс министрі алтын жебе арнайы операциялар күштерінің компоненттерін кешенді тексеру барысын қадағалады. Ақтау гарнизонына қорғаныс ведомствосының басшысы арнайы операциялар күштерінің құрамдарын тексерудің екінші кезеңі өтіп жатқан оқу-жаттығу полигондарын аралады. Алтын жебе оқу-жаттығуының екінші кезеңі еліміздің батыс өңірінде өтуде. Қазіргі таңда бұл жаттығуға әскери құрлық күштерінің, әскери теңіз күштерінің және әскери қорғаныс күштерінің барлық бөлімдері осы оқу-жаттығуға қатысуда. Алтын жебе тексерісінің екінші кезеңі ертең аяқталады деп жоспарланып отыр. Әсел Тумашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстаудан.